бауырым, қайда барасың? Братан, Бәйтерек 500. Так, 500 теңгенің 200 теңгесі бензинге, 200 теңгесі нампанға, сонда 100 теңге қалады. 100 ақ теңгеге апарып тастайтын лохпын ба не? Е, давай 60 теңге бере. Та, 100 теңге қос, кеттік сосын. Менде бар 5000 теңге, 3000 теңге қызыммен қыдырамын, 1000 теңге қызым такси, 600 теңге маған берсем, 400 теңге таксиге жетпей лох болып қайтайын деп тұрмын ғой мен. Е, братан, менде бар 500. Ай, ладно, бұйырған сол шығар, давай отыр. Братан, 5000-ға майда шығады ғой. Бар 500 дедім. Шығады енді, біз таксистер өзімізбен бірге ақша алып жүреміз ғой постоянно. Шығады, так, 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 так. Ай, әттеген-ай. 4400 теңге ғана шығып тұр, Решка. 100 теңге жоқ енді. Ей, беріп тұрған шығар, братан, 500 мақұл. 600 болды ма ақыры? 600 болды.